Теміртау қаласында бензиннің жетіспеушілігінен бірнеше бағыттағы қоғамдық көліктердің қозғалысы қиындап тұр. Кеше үш бірде автопарктің жұмысы тоқтап қалды. Тек бүгін ғана номері 15-ші, 3-ші, 23-ші, номері 6-ші, 8-ші автобустар жолаушыларға қызмет көрсете бастады. Қалада тек 1-2 жанармай бекетінде ғана АИ-80, АИ-92 маркалы бензин бар. Оның өзін негізінен талонмен ғана береді. Ал АИ-95 маркалы бензин қымбат, әрі оны автобустарға құюға болмайды. Себебі бұл техникалардың моторы шыдас бермей, істен шығып қалады. Жүргізушілер қазір жұмыс уақытында бензин іздеп әуре сарсанға түсуде. Жұрт болса, діттеген жеріне дер кезінде жете алмай қиналуда. Жұмысымызға кедергі әрине. Біз бос уақытымызда ыдыстарымызды алып бензин іздейміз. Бізде бекітілген жұмыс кестесі бар. Егер сол бойынша жұмыс істемесең, айлықсыз қаласың.